Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге бүгін тағы да мен, Сико Кейсет. Және де біз бүгін, мінекей, дәл осындай машина жасайтын боламыз, жүретін. Бұны өшіру үшін, әрине, отырған кезде аны сындырамыз, болған ақ. Ендеше біз кеттік. Ол үшін біз кез келген блокты аламыз, сосын осылайынан қоямыз да, слизді осылайынан қойып шығамыз. Сосын осылайынан қойғаннан кейін екі бұрышын алып, осылай қоямыз. Және де мынаны аламыз да, осылайынан қоямыз. Кезде сондай болып тұрады. Және де біз одан кейін мына екі шетін қойып қоя берейік. Және де біз осылайынан қоямыз, астына, әрине, дөңгелектерді саламыз. Енді мына жерге, бағана біз мына жерге екі поршень салдық, мінекей, мына жерге. Ал енді біз мына жерге жай ғана поршень саламыз. Ал енді орындықтарды аламыз да, осылайынан қоямыз. Мына жерге отырып машина жүреді. Жүруді жаңа ғана анада көрсеткен. Тоқтауды, жүруді деп, мынаны істей саласың, болды, сындыра саласың, болды. Тупо мына блок красный камень кілтті болады да мына машинаның. Ендеше сау болыңыздар.